Тәкаппарлық бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадисінде айтқанда, кімде-кімнің жүрегінде тәкаппарлық болса, шаңды ол жәннаттың иісін иіскемейді деген. Онда айтып тұрған жоқ пайғамбар саллаллаху алейхи кәпір адам тәкаппар бар. Жоқ, мұсылмандарда өкінішке тәкаппар бар. Мұсылман адамдардың тәкаппарлығы тек қана жүрісімен ғана белгіленбейді. Жоқ, қолтығының екі қолтығын аса шар салып алып, көкірегін керіп қойып, жаңа фитнес залдағыдай. Жоқ. Мұсылман адамның тәкаппарлығы өкінішке орай сыртқы бейнесімен көрінеді. Қандай? Мешітте айтылған уағыздың кезінде қабырғаға сүйкеніп алады, немесе бетін бүйтіп қырымен отырады, немесе езуін бір жақ көтеріп отырады, бүйтіп деген сияқты, астағфирулла. Немесе ой мынау деген сияқты қылып айтпағанмен де сыртқы бейнесімен көрсетіп отырады да. Бар ма ондай мұсылмандар? Бар біздің арамызда. Кім-де-кім сондай ниетпен келіп тұрып, Құдай сақтасын, мұсылманмын дейтін тәкаппарлық қылсаң, ей бауырым, ойлан. Мүмкін ойлайтын шығар олар, мен анау бұл кісіні емес, тек қана шетелде жүрген бір кісіні дайым. Сол шетелде жүрген кісіні шетелде отырып алады да, бір күні шетелден отырып, аккуратно атып бір ямаға сыр жібереді. Пушнеме асалып, нарасход жібере салады. Ал сен мына Қазақстанда жүрсің ба? Қазақстандағы мешіттерде айтылған уағыздар, имамдар болсын, ұстаздар болсын, соны құлақ салып тыңдап берен. Иә, имамдардың ішінде қатты мықты білімділері болмауы мүмкін. Ол кез келген мамандықта, кез келген еді. Бірақ мәселе ода емес. Мәселе Құранға келдің, мешітке келдің, бетіңді бұра отырып, корпусыңды, кеудеңді бұра отырып тыңдау керексің. Теріс қарай, бокым отырып тыңдайтын, тыржыңдап отырып тыңдайтын болсаң, тыржыңдап қаласың. Яғни сіздің мына беткі бейнеңіздегі тыржыңдап тұрған эмоцияңыз, ол сіздің жүрегіңіздің көрінісі да. Яғни мұсылман адамның сол себепті дәлелі неде дейді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Ол пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бір хадис бар. Я Расулалла, бір күні сахабалармен отырған кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, мұсылмандардың ішіндегі ең шыншылы дейді, және кім деген кездері ең шыншылы және жүрегі таза болған жан дейді. Көрдіңіздер ма? Мұсылман, бірақ жүрегі таза болмауы мүмкін, шыншыл болмауы мүмкін. Сонда сахабалар аң-таң болады. Сахабалардың қасиеті сондай. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әрбір айтқан сөзін қағып алатын да, субханалла. Мысалы, пайғамбардай адам жоқ қой енді. Көбісі кедей, көбісі бай емес, миллиардер емес, госслужащий емес, бір пәленшенің күйеу баласы емес, бір миллионерлердің, Форбстың жоқ, қарапайым ғана сахабалар. Бірақ ана пайғамбарымыздың әрбір сөзін, не то что сөзін, үтірін, тіпті мына қимылының өзін сөйтіп, ана шөлдеп тұрған, жаңа шөлде бір сондай қақсып келген адам сияқты қағып алады да, сөйтіп бойындарына сіңіріп өте салатын болған. Әрине қияметке шейін пайғамбар саллаллаху алейхи адамда болмайды. Бірақ енді қоғамға сәйкес, заманға сәйкес тек қана мешітте қызмет ететін әртүрлі имамдар бар, ұстаздар бар. Я олардың да кемшілігі болуы мүмкін. Мен айтпаймын ешқандай кемшілігі жоқ деп. Бар. Кез келген мамандықта кемшілік бар. Кез келген мейлі госслужащий болсын, мейлі полицейский болсын, мейлі мұғалім болсын, мейлі медик болсын, мейлі таксист болсын, мейлі қандай инженер болсын, мейлі қандай әлемде қандай мамандыққа, соның бәрінде де кемшілік бар. Бірақ сіз кемшілігің бар екен деп, бұл керек емес, бұл кетсін, немесе жамандап, оның артынан сып алмайсың ғой. Жақсы, бірақ басқа біреулер тыңдап отырған жерде аккуратно отырып тыңдайсың. Сол себеп пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам әлгі сахаба айтқан кезде, шыншыл жан, жүрегі таза болған жан дегенде, ол қандай дегенді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам? Шыншыл дегенді білеміз, бірақ жүрегі таза жанды қалай білеміз деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты былай деп. Ол Алладан ғана қорқатын таза кіршіксіз жүрек деді. Ондай жүректің ішінде ешқандай күнә жоқ деді. Ондай жүрек ешкімге зұлымдық жасамайды, ешкімге кек сақтамайды, ешкімге көре алмаушылық қылмайды дейді. Қараңыздаршы, яғни шыншылы бар түсінікті, бірақ ең таза жүрек сол. Көрдіңіздер ме, мына үш қана сипатта пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам күшті айтып тұр. Біріншіден ол ешкімге зұлымдық жасамайды. Қараңыздар. Зұлымдық деген міндетті түрде біреудің барып ударменен, боксерский бір приемдарменен, немесе борцовский приемдармен қиратып сындыру ғана емес. Біреудің хаққына байланысты соған тіл тигізбейді, өсек қылып айтпайды. Біреу ұнамай ма? Бетіне барып айтады да, Аллада, бауырым, бола ма сіз дейді. Айтады, мына бір ісіңіз, мына бір сөзіңіз, мына бір қимылыңыз дұрыс емес дейді.
тіпті мына бір киімі де дұрыс емес те мүмкін. Адам қорқақ болған сайын не істейді? Сасиды алыстап отырып. Сасиды деген мағына сол өсек қылады да. Еркек те өсек қылады. Еркектердің өсегі әйелдерден асып түспесе емес. Еркектердің өсегі бар ғой. Еркектердің өсегі бар. Еркектердің өсегі Құдай сақтасын. Тарихты алып қарайтын болсақ, кезінде қазақтың тарихындағы талай ұлы тұлғалар болды, талай сауатты. Солардың өкінішке орай баяғы совет үкіметінің кезінде жаңа Құдай жоқ деп жүрген кезде, сол кезде жаңа советтік кезеңнің, НКВД-ның кезеңінде репрессияда талай қазақтың сондай айтулы білімді азаматтарын өкінішке орай соттатып, немесе түрмеге түсуіне, немесе түрмелерде өліп қалуына себепкер болған кім болды? Еркектер болды. Атын айтып жату шарт емес. Қарасаңыздар, сізге Google көмектесе алады. Онда әйелдер емес, онда жазған көбісі еркектер. Я олар біз айта алмаймыз кәпір деп. Я олар да мұсылманмын деп айтуы мүмкін. Мен Құдайға сенемін, мен былай деп айтуы мүмкін. Бірақ өкінішке орай олардың ішінде де көре алмаушылық болды да. Хасад болды да. Қазіргі кезде бар ма? Қазіргі кезде де бар да ол нәрсе. Қазіргі кезде просто оны шамалы бейтіп өздерінше әсемдеп көрсеткісі келеді. Жаңа еркектер, мен типа сауаттымын, мен мұндаймын, мен қателеспеймін дейді. Өзінше жұрттың алдында умный вид көрсетеді. Бірақ шындап келгендері ол аналардан айырмашылығы шамалаға өзбейді. Сол себепті құрметті жамағат, жүрегі таза жан, қараңыздар. Ешкімге зұлымдық жасамайды, яғни сөзбенен зұлымдық жасамайды. Сол сияқты ешкімге кек сақтамайды дейді. Біреулерді көре алмаған адамдар не істейді? Көре алмаушылыққа олар кек сақтап қалады да. Не істейін, ертең бір аяғына поднос қояйын дейді. Көрдіңіздер ме? Демек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалардың ішінде ондай кісілер болмаған шығар. Болмағанда болуы да мүмкін. 100%-ке жақын почти. Бірақ кейінгі үмметі Мұхаммедтің ішінде сондай адамдар пайда болады да, өкінішке орай. Бірақ біз содан не істеу керекпіз? Әр уақыт айтамыз, тазару керекпіз, тазару керекпіз. Тазару деген жаңа фейри алып алып жүрегінің тұсына сықлау емес, субханалла. Сен солай өзіңнің жаңағы Құран аяттар айтылған кездері істеу керексің, құлақ салып тыңдау керексің. Мешітке келген кездері, қараңыздар, мешітте уағыз қылып жатқан кез келген қызметкер, мешітте уағыз қылып кез келген қызметкер. Оның түріне қарамаңыз, оның түрі міндетті түрде Брэд Питт немесе Джонни Депп болу шарт емес, Голливудтың актерлері сияқты, немесе сондай бір индийский жоқ. Мейлі арық болсын, мейлі ұзын жігіт болсын, мейлі қандай болсын, кім болса болсын. Бірақ оның имамның болсын, ұстаздың болсын айтқан уағыздарына құлақ салып тыңдау керек. Құран-ы Кәрімнің аяттарына құрмет болу керек та. Құран-ы Кәрімнің аяттарына құрмет болмаса, сіздің ана физаряткіңіз физарят болып қалады. Өйткені ол сіздің жүрегіңіз тазаламайды, өкінішке орай. Біздің қоғамда бар ма? Жүрек аласыздар, бар. А көп па? Өкінішке орай. Жетеді. Олар тек просто өздерін жаңа бейтіп фальшивный улыбкамен, фальш улыбка дейді ғой, сондай синтетический улыбкамен өздеріне көрсеткісі келеді, астағфиралла. Бейтіп тісін ыржитып тұратын, бірақ ар жағында Құдай сақтасын, арқасына бейтіп нәрсені сақтап тұрма. Фальш улыбка емес, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның күлкісі мұсылмандардың кез келген адам, не то что мұсылмандардың, ахли китап болсын, жахил болсын, сырттан келген бір адам көрмеген жаңа жабайы сияқты адам болсын, күлкісі сөйтіп көкірегіне, көңілдеріне қуаныш сыйлайтын еді, субханалла. Сондай ықыласты, жүректің түбінен шыққан мейірім күлкісі еді. Сол себепті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи деген махаббат, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның дініне деген махаббат, ол пайғамбар саллаллаху алейхи дін емес, ол бірінші Алла тағалаға деген махаббат болып тұр да. Демек, біздің сау жүрек болуымыз, біздердің әр уақытта шыншыл жүрек болуымыз, жаңағыдай қасиеттерден тазаруымызда. Құран аяттарына айтылған кездері құрметпен дұрыстап тұрып тыңдауымызда. Жүректің таза болуы, ол тыңдай отырып, мысалы біз Аллаға шүкір аптасына 6 күннен кейін келетін жұма күні бір рет қана аптаның 6 күнде әр нәрсе қыларымыз, бір нәрсе қателестеріміз аларымыз, бірақ 7-ші күні келіп не істейміз? Жұма күні келіп мешіттерден келіп, айтылған уағыздан келіп бір қуат алып кетеміз да, әрман қарай. Біз өйткен жүрек мұқтаж біз. Халифалардың өздері айтқан, тіпті ғұламалардың алдына халифалар өздері келетін болған. Естеріңізде болса, кезінде осыдан бәште Аллаға шүкір 2008 жылдары Қазақстан бойынша бірінші шығарған табиғи кітаптарының ішінде халифалардың ішіндегі көптеген әділетке жақын болған халифалар ғұламаларға қараңыздар, мешіттерге
ұстаздардың алдына келіп, өздері келіп тыңдайтын болған. Өздері келіп тыңдайтын болған. Оны өзі келіп қоймайды, қасындағы өзінің жаңа нөкерлерін ертіп келетін болған. Аллаға шүкір, қазіргі кезде бар мешіттерімізге, бірақ ықылассыз тыңдайтын адамдарымыз да бар да. Менсінбей тыңдайтын бауырларымыз көп. Ақымақты қылатын бауырларымыз бар. Не істейміз? Ақымақты қылатын. Қазақ айтады, ырылдассың, қаппассың, менен артық жақсы таппассың. Білеміз, ақымақ бауырларымыз бар, тәкаппар бауырларымыз бар, көре алмайтын бауырларымыз бар. Ішінің тарлығы, олай сақтасын, әйелін асып кеткен еркектеріміз бар, мұсылман бауырларымыз бар. Бірақ не істейміз? Сабыр етеміз. Мұрындары тыржын-тыржынтайтын бауырларымыз. Тыржындай бер, не істейміз? Пайғамбар саллаллаху уақытында пайғамбардай асыл адам, пайғамбардай алтын адамның сөзін өзін тыңдайтын адамдар болған. Бұл қияметке шейін бола береді. Енді сол себепті жүрек тірілмесе, өлі жүрек. Оны укол салып тірілте қою қиын. Ол тәндік тұрғыдан тірілу мүмкін, бірақ рухани тұрғыдан тірілмейді. Енді қараңыздар, бұл тірі жүректің мәнділігі неде ме, құрметті жамағат? Тірі жүрек, шыншыл жүрек, таза жүрек, ол қоғамның әрбір саласында соған сәйкес көрініс табады.